түркістан қаласын кәріс жүйесімен толық қамту жоспарланған түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды облыс орталығындағы құрылыс алаңын аралап мердігерлермен кездесті түркістанда кәріс жүйесінің құрылысы қарқынды жүріп жатыр бастапқы жобадан бөлек жүргізілген коттедждер керуен сарай тұрғын үй кешені мешіт нысандары іске қосылғаннан соң жүйесі арқылы өтетін сарқынды су мөлшері ұлғайған соның салдарынан кәріс толып тұтынушылардың наразылығын тудыртқан артық суды жаңа жоба бойынша салынатын темір бетон құбырын өткізу арқылы мәдени орталықты кәрі жүйесіндегі орнын алған мәселелерді шешімін табады темір бетон құбырда бір шақырымға жүргізу көзделген қала аумағында орнатылған кәрі жүйесімен 12 мыңнан астам абонент қамтылған 2023 жылға өтпелі жалпы жеті нысанның құрылысы жүргізілуде биыл кәріз жүйесімен қамту көрсеткіші 36,3 пайызға жетеді деп күтілудес нысан бойынша құжаттар қаржыландыруға ұсынылды нәтижесінде кәріз жүйесімен қамту көрсеткішінің 95%-ға жету жоспарлануда